Армысыздар, бұл асырқау бағдарламасы сіздермен әйгерім Дауылбай. Алдағы 20 минутта азық түлік мәселесінің ең мәнісін мәлімдеп, астың дәмтісін алдарыңызға тартамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Омақты инвестициялар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға арналады. Шағын және орта агробизнеске қолдау көрсетілуде. Ауылдарда мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біз республиканың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған агроөнеркәсіптік кешендегі ірі жобаларды қаржыландырамыз. Біз мал шаруашылығын дамытуға және астық өсіруге қолдау көрсетеміз. Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қызметі әр үйдегі береке үшін, елдің қуаты мен беріктігі үшін. Ауыл бізге аман. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро ұлттық басқарушы холдингі. Агроөнеркәсіптік кешеннің нақты жобаларына тиімді инвестиция бірлесе отырып көпке қол жеткіземіз. Асарқаудан көретіндеріңіз. Талғам таразысында сарымай. Отандық өнімді таңда айдарында сүт өнімдері. Артық болмас білгенің Қазагроның фермерлерге арнаған семинары. Жұлдыз мәзірінде чекен стейк. Диетологтар күніне бұл өнімнің 15 грамын жеуге кеңес береді. Табиғи сарымай әсіресе суық кезінде тез әл жинап бойды жылытуға көмектеседі. Қазір дүкендерде сарымайдың орнына жасанды баламаларын жиі кездестіреміз. Бүгін біздің тұтынушыларымызбен мамандар сарымайдың сапалысы мен дәмдісін анықтайды. Мемлекеттік стандарт бойынша табиғи сары майдың құрамында өсімдік майы мүлдем болмау керек. Егер тоңазытқыштан алып шыққан сары майыңыз көп уақыт бойы пішінін сақтап ерімей тұрса, онда бұл майды таза сары май деп атауға болмайды. Бұл талаптарды өнім өндірушілер қаншалықты сақтайды, оны сараптамамыздың алғашқы кезеңінде тұтынушыларымыз анықтайды. Грин гипермаркетіндегі тұтынушыларымызға 5 өнім өндірушінің сары майын ұсындық бағалары шамалас 300 теңгеден 450 теңгеге дейін. Сонымен тұтынушыларымыз нанға жағылған сары майдың дәмін татып көруде. 32-ші номерге өткені ол өте дәмді болды. Қалғандары қандай болды? Қалғандары онымен салыстырғанда онша дәмді емес. Мен 43 санды номерге не бердім, дауыс берем, себебі оның тәмі өзгеше, басқаша. Тәтті, аромат күшті, да? Маған мына жердегі сары майдың барлығының ішінде, оған 15-ші номер деп ойлаймын. Ол бір жағынан жұмсақ сияқты, негізінен ішінде қоспасы калорийность дейді ғой, ішіндегісі аз. Табиғи сары майдың түсі тым сары немесе аппақ болмауы тиіс. Дүкендегі майды саусақпен басқанда езіле бастаса, қолыңыздағы маргарин немесе спред болуы мүмкін. Ал сары майды дәміне және тағы басқа қасиетіне орай қалай ажыратуға болатынын кәсіби мамандарымыз айтып береді. Дүкен сөрелерінен сары майды таңдағанда міндетті түрде сыртқы қаптамасына қарауымыз керек. Яғни оның құрамына, сақталу мерзіміне, шығарылу күніне міндетті түрде мән беру керек. Және де сыртқы түріне, яғни қаттылығына, иісіне, дәміне мұқият болу керек. Кез келген сүт өнімі секілді сары май ұзақ уақытқа жарамайды. Жарамдылығы небәрі 10 күннен 20 тәулікке дейін. Сондықтан тоңазытқышта көп жатқан майыңыздың дәмі бұзылмай, иістенбей, түсі де өзгермесе мұндай өнімнен дереу бас тартыңыз. Осымен тәуелсіз сараптаманың бірінші айналымы өз мәресіне жетті. Тұтынушыларымыздың дауыс беруі бойынша бірінші орынды 32-ші нөмірлі Шиновская сары майы алып отыр. Ал екінші орында 43-ші нөмірлі Золотые горы майы. Ал 75-ші нөмірлі ресейлік Простоквашино майы 3-ші жүлделі орынды иеленді. Талғам таразының келесі кезеңі Алматы технологиялық университетінде өтеді. Сараптаудан соң мамандар бірінші орынға 43-ші нөмірдегі отандық Золотые горы майын лайық деп таныды. Ал тұтынушылар үздік деп таныған 32-ші нөмірдегі Шиновская өнімі екінші орынға тұрақтады. 32-ші майда кішкене консистенциясы жаңағы майға тән болмады. Содан кейін жаңағы дәмінде кішкене қышқылтым дәм болды.
Бір келі сары май алу үшін 25 литр сүт керек. Демек, табиғи сары майдың арзан тұруы мүмкін емес. Екінші жағынан, әр адам күніне 15 граммнан ғана май жеу тиіс екенін ескерсек, арзанына қызығып спрейт сатып алудың қажеті жоқ. Бүгінге осы, және асарқаудың талғамтарасы ешқашан нақты өнімге жарнама жасамайтынын, тек дастарханыңызға адаластың түскенін қалайтынын ескертеміз. Жер көлемі жағынан әлемде 9-шы орын алатын Қазақстанның әлемдік азық-түлік нарығына қосатын үлесі қомақты. Бірақ ол үшін аграрлық саланы қаржылай қолдап, жаңа технологияларды енгізу қажет. Осы мақсат аясында қолға алынған жұмыстар жеткілікті. Мемлекет шаруаларды Қазагро ұлттық холдингі арқылы қолдауды жалғастыра бермек. Мемлекеттің агробизнес 2020 бағдарламасында ауыл шаруашылығы өнімін өндірушілерге арналған қаржылық қолдаудың тұтас жиынтығы бар. Аграрлық саланы қаржыландыру тетіктерін егжей-тегжей түсіндіру мақсатында Қазагро ұлттық холдингінің басшылығы әрдайым өңірлерге шығып семинар өткізеді. Биыл бірнеше облыста осындай шара өтті. Целиноград ауданында болған кезекті басқосуға Ақмола облысының әкімдігі мен агроқұрылымдардың өкілдері жиналды. Республика бойынша бұл әр облыстарда өтетін іс-шара. Енді бұл бірінші Ақмола облысы болғандықтан осы ауданда да осы облыста бастады деп шешілді. Бірақ алдыңғы уақытта басқа облыстарда да осы ауданға дейін, аудан деңгейіне дейін шығуды көздеп отыр. Агробизнес 2020 бағдарламасы аясында несие мен лизингтің пайыздық сыйақысына субсидия беру мәселелері семинардың өзегіне айналды. Сонымен бірге фермерлерді инвестициялық субсидияларды қалай алуға болатынын да қызықтырды. Қазагро өкілдері мемлекеттің аграрлық саланы инвестициялау саясатынан шағын және орта шаруалардың да шет қалмайтынын ескертті. Тіпті алақандай жерінен басқа түгі жоқ фермерде қолдау көреді. Мысал ретінде холдинг бастамасымен республика бойынша биыл тұңғыш рет жүзеге асқан Көкшетау машина технологиялық станциясының шаруалармен ынтымақтастығын айтуға болады. Сондықтан да қазір біріншіден сол жерді кепіл ретінде қоюға болады. Кішігірім несие алуға болады. Сол несиемен арнайы құрылған машина техникалық станциялардың соның қызметімен сол жұмысты өткізіп алуға болады. Өсірген өнімге тағы да субсидия алып, өзінің қарызын қайтарып, осылай пайда табуға болады. Семинарға келген аграрлық құрылымдардың өкілдері Қазагроның қолдауымен Целиноград ауданында жүзеге асқан жобалардың тәжірибесімен танысты. Несие мен лизингтің үстеме ақысын төмендету, пайыздық мөлшерлеменің басым бөлігіне субсидия беру арқылы холдинг осы ауданның өзінде ондаған аграрлық өндіріс ошақтарының пайда болуына мұрындық болған. Бағдарлама аясында бүгін ауданымызда 11 жоба іске асырылды. Оны атап шықсақ, етті мал шаруашылығы 2 жоба, етті қайта өндеу бір жоба, және мінекей сүт бағытында 2 жоба, дәлі құс өсіру 3 жоба деген сияқты, майлы даңғылдарды қайта өндіру деген бір жоба, және мінекей көкініс өндіру және сақтау 2 жоба. Сондай жобаның бірі бройлерлі құс шаруашылығы. Құны 12 миллиард теңгені құраған жобаның иелері Германиядан жеткізілген құрал жабдығын Қазагро арқылы лизингке алған. 300 адамға жұмыс орны ашылыпты. Қазір кәсіпорын Қазақстанның барлық өңіріне жоғары сапалы құс етін сатады. Бұл семинар жиын терінін аяқтап, енді алдағы күнге жоспар құра бастаған фермерлер үшін пайдалы болды. Қолы қимылдағанның аузы қимылдайды демекші, еңбек еткенді мемлекет қолтықтан демеуге әзір екендігін көңілдеріне түйді. Алда көретіндеріңіз, Жұлдыз мәзірінде тауықтан дәмді стейкті қалай істеуге болатынын білесіз. Ал дәл қазір отандық өнімді таңда айдарында қазақстандық сүт өнімдерінің артықшылығынан хабардар боласыздар.
Қазақстан сүт өнімдерін көп тұтынатын елдердің қатарына жатады. Есеп бойынша жылына әрқайсымыз 60 келі сүт және сүт өнімдерін тұтынады екенбіз. Қазір дүкен сөрелерінде шетелден келген сүт өнімдері де өте көп. Алайда тұтынушылар таңдауы көбіне отандық өнімге түседі. Сауалнамаға сенсек, отандық тұтынушы қазақстандық өнімді табиғи деп санайды екен. Қарағанды облысына жол түскенде жергілікті сүт өндірушінің жұмысымен етене таныстық. Шаруашылық басшысы сапалы сүт ең алдымен асыл тұқымды малдан басталады дейді. Біздің шаруашылықта 570 бас симментал тұқымдасы малы бар. Оның ішінде 240 бас сиыр, сауын сиыр. Қалғандары малы, жаңағы бойдақ малы, малдар. Сименталь тұқымының сиырлары 2 жыл бұрын Чехия мемлекетінен әкелінген. Бұл сиырдың әрқайсысы жылына орташа 4200 литр сүт береді. Жемшөп сақтайтын арнайы орындары бар заманауи фермада сиыр сауы толық автоматтандырылған. Сүт бірден осындағы шағын цехқа түседі. Кәсіпорын сүт өнімдерінің 7 түрін шығарады. Сүт, қаймақ, ірімшік, айран, сары май. Өндірілген өнімдердің сақтау мерзімін жаңа технологияны қолдану арқылы ұзартуға мүмкін болды. Яғни 7 күн. Консервантсыз табиғи шикізаттан өндірілетін сүт өнімдері үшін бұл аз мерзім емес. Барлық технологияның сыры өндірісте, адам факторы мейлінше азайған. Бізде сүтті пастерлеуде жоғарырақ температура қолданылады, бірақ уақытта қысқарақ. Мұның бәрі автоматтандырылған қондырғыда жүреді, сондықтан технологияны әлі де жаңарту ойда бар. Яғни табиғи сүтпен оның өнімдерінің жарамдылық мерзімі 10 күннен аспайды, сондықтан жергілікті сүт өнімдерінің бұл жағынан шетелдік бәсекелестерінен бәсі жоғары. Қарағанды облысы бойынша құрғақ сүт қоспайтын бірден бір өндіріс біз. Тек қана жаңа сауылған сүт болғандықтан одан өндірілген өнімдер өте сапалы, пайдалы микроэлементтері сақталады. Біз тек сапаға ғана жұмыс істейміз. Сонымен қазақстандық сүт өнімдері ең алдымен табиғи шикізат және сапалы өндірісімен ерекшеленеді. Бұған экологиялық таза жемшөп пен асыл тұқымды малды қосыңыз. Сондықтан Қазақстанда жасалған сүт өнімдерін таңдаңыз. Өнерлі адамның сан қыры болады. Ғалымдардың пайымдауынша нағыз дарын иесі міндетті түрде басқа да салада жоғары қабілетімен ерекшелене алады екен. Бұл пікір қаншалықты шынайы, мұны білу үшін ас арқаудың ас үйіне келген келесі қонағымыздың ас пісіру өнеріне қарап, баға беріп көруді ұсынамыз. Жұлдыз Мәзірайдарының бүгінгі қонағы жас актер, биші Ербол Симкулов. Қош келдің, Ербол. Қош көрдік, Айгерім. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мен сіздерге бүгін кішігірім тамақ дайындап берем. Аты чикен стейк. Аты өте дәмді екен. Yes. Оның құрамына кіретін өнімдер алдымызда тізіліп тұр. Иә, алдымызда тізіліп тұр. Ата өтейік. Ірімшік, черри қызанақтары, тауықтың еті. Оны біз маринаттаймыз. Маринаттау үшін бізге керек тұз, кристалл тұзы, қара бұрыш, және кептірілген розмарин көріп тұрмын, сонымен қатар сұйық май, тауықтың сорпасы, қаймақ. Ербол, неден бастаймыз? Әгерім, бағана біз айтып кеттік, біз тауықты маринаттаймыз. Яғни біз тауықтан бастаймыз. Онда тауықты өзіңе қарай алсаң, ал әдемілеп дәмдеуіштерімізді тізіп қойып алдық. Неден бастаймыз? Бірінші тұздан бастайық. Ал тұзды алсаң. Ербол, сені біз тыйым салынған билер фильмінің басты рөлінен білеміз. Осы киноға қалай келдің? Киноға мен кастинг бойынша келдім. Менде бірінші ой болды, мен өтпеймін деп. Өткеніме деген ол салада жүрген жоқпын ғой. Сосын ойладым, бәрі өтірік шығар деп. Сатып алынған. Сатып алынған. Жай ғана жарнама үшін кастинг жасап жатыр деген сияқты. Сөйтіп ойладым, үйде ойланып отырдым да. Неге сынап көрмеске деп? Дәл солай. Әйгерім, енді біздің тауығымыз дайын болды, маринатталды. Енді біз табамызға қойып, оны қуыра беруімізге болады. Әдемі қуырылып басталды.
иісі де шыға бастады. Былай-былай ауыстырып, айналдырып қойсаң, кейіп кетпесін. Мен қаржы мамандығы бойынша білім алдым дедің, е? Ербол, ал қазіргі күні актерлық мамандықты алып жатырсың ба әлде? Е, алып жатырмын. Қазір мен Темірбек Жүргенов атындағы академияда 4-ші курс мұздрамада оқиды. Әйгерім, енді біздің тауығымыз пысық болған сияқты. Иә, күйіп кетпеу үшін? Біз тауық сорпасын құяйық. Әне, тауықтың сорпасын мен беріп жіберейін. Не, сорпамыз әдемі болып құйылды. Енді табамыздың аузын қақпақпен жауып қояды екенбіз. Келесі. Келесі енді маған ірімшігін алып тұр. Ірімшікті осындай әдемі үккіш құралдан өткізіп дайындай берек. Ал ол не үшін керек екен Ербол бізге соңырақ түсіндіреді. Не, ірімшігіміз үккіштен үгіліп болды. Дайын тұр. Енді менің ойымша мына жерде қаймақты бізге құя беру керек сияқты, е? Егер менде біз үстінен ірімшік салып жіберейік. Ал, рұқсат, салып жібер. Ой, иісі қандай керемет. Енді болды ма? Я, бұл болды. Енді бұны тарелкеге салайық. Міне, мынандай әдемі тарелкеміз бар. Қақпақты былай қарай қояйық. Ал, мен ұстап тұрайын. Ай, бұл сен мұны. Салайыз. Стейкіміз дайын, енді. Әйгерім, қараңыз, ана қалған қаймақты біздің аған құйып, соус жасауға болады. А, мен құйы жүрейін, енді жайғаны құрай бермей, ұят болып қалар. Енді кезектем. Енді біз мына қызанақты. Черри қызанақтарын екіге бөлеміз. Бұл менің ойымша сән үшін керек. Ал. Соңғы нүктесін осы мен ойамыз. Балғын розмарин шөбі қалыпты. Енді ұнаған жеріңе сәндеп, әшекейлеп қойып қойсаң. Бүйтіп, әдемілеп деп қойсын. Құрметті көрермен, Ерболдың әзірлеген дәмді тағамы дайып болды. Енді көрермендерімізге айтар тілегің бар ма? Е, құрметті көрермендер, астарыңыз дәмді болсын. Дастарханыңыз тек қана жақсылыққа жайылсын. Асарқаудың асы үйінде сіздерге дәм әзірлеп көрсеткен жас актер биші Ербол Сенкулов. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро ұлттық басқарушы холдингі. Агроөнеркәсіптік кешеннің нақты жобаларына тиімді инвестиция. Бірлесе отырып көпке қол жеткіземіз. Сіздер Асарқау бағдарламасын көрдіңіздер. Студияда болған Әйгерім Дауылбай. Айтпағымыз осымен тәмәм, келесі Асарқауда кездескенше, дастархандарыңыздан дәм үзілмесін. Омақты инвестициялар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға арналады. Шағын және орта агробизнеске қолдау көрсетілуде. Ауылдарда мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біз республиканың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған агроөнеркәсіптік кешендегі ірі жобаларды қаржыландырамыз. Біз мал шаруашылығын дамытуға және астық өсіруге қолдау көрсетеміз. Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қызметі әр үйдегі береке үшін, елдің қуаты мен беріктігі үшін. Ауыл бізге аманат.